өңірлік университеттерге екінші дем беру керек. Қазақстан Республикасының ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек Теміртаудағы Қарағанды индустриалды университетінде болды. Облыс әкімі Ермағанбет Бөлекбаевпен бірге жоғары оқу орнының түлектерін құттықтап, дипломдар табыстады. Толығырақ алдағы сюжетте. Техника ғылымдарының магистр дипломы Сәкенова Жазират Қанатқызына. Биыл Қарағанды индустриалды университеті сұранысқа ие мамандықтар бойынша 300-ге жуық маман дайындап шығарады. Олар жергілікті кәсіпорындарда жұмыс табалады. Қазақстан Республикасының ғылым және жоғары білім министрі мен өңір басшысы дипломдар беріп, жастарға ақ жол тіледі. Заманға сай, мына бүгінгі жастарымыз осы жақсы университетте бұрыннан келе жатқан тарихы бар, мықты профессорлары бар. Солардың арқасында міне осы бүгін жас түлектер оқу жылын бітіріп жатыр, үлкен өмірге шығып жатыр. Сондықтан шын жүректен сіздерді құттықтаймын, ақ жол тілеймін. Өңір басшысы жоғары оқу орнының түлектері облысымыздың дамуына үлес қосатынына сенім білдірді. Саясат Нұрбек түлектерге жасанды интеллект дәуірі басталған кезде жаңа заманда өз орнын табуды тіледі. Қарағанды индустриалдық университетінің өте мықты тарихы бар, өте мықты зерттеу ғылыми қолданбалы өндірістік базасы бар. Сондықтан көп университеттерде мен көп университеттерді аралаймын. Бірақ қарасаңыз қалай дәстүрлі, мына кафедра, мына кафедра, педагогика, мына жерде нақты нұсқалық өндірістік қолданбалы кафедралар, нақты қолданбалы зерттеулерді жобаларды өзіміз кішкене қызық беттік та, о, мынандай бар екен, мынандай бар екен. Саясат Нұрбек пен Ермағанбет Бөлекбаев университет ғалымдарының жетістіктері көрмесімен танысты. Мұнда ғылыми және білім беру инновациялары енгізілді. Сондай-ақ, гранттық қаржыландыру бойынша жүзеге асырылып жатқан жобалар туралы айтылды. Министр бүгінде аймақтық университеттерге баса назар аударылатынын атап өтті. Қарағанды облысының университеттерінде тарихи тұрғыдан қарағанда база өте мықты. Олар өндіріспен, техникалық және ғылыми әзірлемелермен тығыз байланысты. Өңірлік жоғары оқу орындарына екінші дем беру керек, деді Саясат Нұрбек. Министр сонымен қатар ғылымды қаржыландырудың ұлғаюы туралы хабарлады. Оның айтуынша, биылдан бастап жас ғалымдарға жыл сайын 1000 грант беріледі. Арман Қызбекұлы, Наталья Заяц, 5-ші арна.